Евразиялық экономикалық одақ Қазақстанның көп векторлық саясатын өзгертпейді. Керісінше, қол қойылған тарихи құжат ел экономикасының әлеуетін арттыруға негізделген. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің этносаралық және діни толеранттық мәселелер жөніндегі ЮНЕСКО кафедрасының профессоры Әділ Ахметов мәлімдеді. Бұрын бізде 17 миллион тұтынушы болса, енді оның саны 170 миллионға жетеді. Ал ол шетелдік инвесторлар үшін өте маңызды. Бұл тұрғыда бизнес климаты оңтайлы қалыптасқан Қазақстанда кәсібінен нәсіп тапқысы келетіндердің саны арта түсуде. Яғни жаңа салық түсімдерімен бірқатар жаңа жұмыс орындары ашылады. Демек, Еуразиялық экономикалық одақтың қарапайым халыққа берері көп. Ең негізгі мәселе біздің түйгеніміз. Біз егер де дұрыс дамимыз десек, өнеркәсіптерді біріккен өзімізді ашуымыз керек. Біріншіден жұмыссыздық жойылады, екіншіден әлемдік стандартқа сәйкес тауарлар шығады, оларды экспортқа шығаратын болса 170 миллионға, онда Қазақстанға түсетін пайда шаш етектен болады.